Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы нақты газдар. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар нақты газдар қасиеттерінің идеал газдар қасиеттерінен алынуы. Екінші сұрақ нақты газдар изотермаларын талдау ван дер вальс теңдеуі. Үшінші сұрақ ван дер вальс изотермаларын орнықсыз күйлер критикалық температура, критикалық күй. Төртінші сұрақ, нақты газдардың ішкі энергиясы Джоуль-Томпсон құбылысын пайдалану. Нақты газ күйінің теңдеуін, яғни күй параметрлері, көлем, қысым және температураны функционалды тәуелділікпен байланыстыратын, теңдеуді қорытып шығаратын бірнеше тәсіл бар. Нақты газ күйінің теңдеуін көбінесе идеал газ күйінің теңдеуіне түзетулер ендіру арқылы шығарылады. Менделеев-Клаперон теңдеуі, яғни идеал газ күйінің теңдеуі ΠВ-РТ-ға тең болады. Молекулалардың көлемі мен молекулалар арасындағы әсер күштер бұл жағдайда ескерілмейді. Шынында бұл теңдеу бойынша өте жоғары қысымда газдың көлемі тым кіші болуы мүмкін. Яғни, газдың шексіз сығылуына кедергі болатын себептерді жоқ деп есептеуге болады. Бірақ, нақты газда олай емес, себебі газ молекулаларының кішкене болса да белгілі көлемі бар. Егер де ыдыста нақты газ болса, онда молекулалардың өздерінің өлшемдері болуы салдарынан олар ыдыстың ішінде еркін қозғала алмайды. Себебі нақты газ молекулалары маңына бара алмайтын әлде қандай көлем болуы қажет. Осы көлем V деп белгіленген. Нақты газ молекулалары еркін қозғалатын көлем ыдыстың барлық V көлемінен B шамаға кіші болады. Сондықтан идеал газ күйінің теңдеуіндегі V көлемінің орнына V минус B шамағы алу керек. Яғни P V минус B тең RT. Молекулалар арасындағы тартылыс күштері газдың ыдыстың қабырғасына түсірген қысымына ықпалын тигізеді. Ыдыс қабырғасына жақын орналасқан және соған қарай бара жатқан кез келген А молекуласына көршілес молекулалар жағынан қорытқы күш әсер етеді. Бұл күш газдың ішіне қарай бағытталады. Осының нәтижесінде А молекуласы ыдыстың қабырғасына әлсіреген күшпен соқтықсады. Сол себептен бірдей жағдайларда нақты газдың қысымы идеал газдың P қысымынан дельта P шамаға кіші болады. Дельта P қысым газдың ішіне қарай бағытталған. Сондықтан оны газдың ішкі қысымы деп те атауға болады. Олай болса, бірінші теңдеудегі идеал газдың қысымы орнына P плюс дельта P қосындысын қоямыз. Яғни, осы жағдайда P тең RT V минус B минус дельта P. Немесе P плюс дельта P тең RT бөлінген V минус B. Молекулалардың сандық тығыздығы V көлемдік мольдық көлемге кері пропорционал. Демек, бір бөлінген V квадрат концентрацияға тура пропорционал. Олай болса, дельта P да бөлінген V квадратқа пропорционал. Демек, дельта P А бөлінген V квадратқа тең болады. Мұндағы А пропорционалдық коэффициент. Сандық мәні молекулалардың арасындағы тартылыс күшіне тәуелді. Сонымен, дельта P-ның екінші формула бойынша анықталған мәнін бірінші формулаға қойсақ, нақты газ күйінің теңдеуі мына түрде жазуға болады.
Яғни v плюс a бөлінген v квадрат көбейтілген v минус b. Бұл r-тыға тең болады. Бұл өрнек нақты газдың қысымын, көлемін және температурасын байланыстырады. Және 1 моль үшін анықталған, сондықтан нақты газ күйінің теңдеуі деп аталады. Сонымен қатар бұл теңдеуді ван дер вальс теңдеуі деп атайды. Ондағы а және б тұрақты коэффициенттер ван дер вальс тұрақтылары деп аталады. Ван дер вальс теңдеуіне тартылыс күштері а және в квадрат бұл түзетуші мүше және тебу күштері б түзеткіш ескерілген. Осы теңдеуде молекула кинетикалық көзқарастарына сүйеніп нақты газдың негізгі қасиеттері ескеріліп алғашқы рет тұжырымдалған. Үшінші теңдеу 1 мол газға қатысты жазылған. Егер кез келген газ үшін жазатын болса, бұл теңдеу былай жазылады. P плюс m бөлінген малярлық массаның квадраты, a бөлінген v квадрат, v минус m бөлінген v, v-ның көбейтіндісіне тең болады. Және ол өз кезеңіндегі көбейтінді r-тыға тең. Мұндағы S m кәдімгі газдың массасы, үлкен m бұл мольдық масса, немесе малярлық масса. Ал v газдың көлемі. Енді суретте идеал газ изотермдері көрсетілген. Яғни олардың астында реал газ көрсетілген, яғни нақты газ. Екеуінің изотермдерін қарайтын болсақ, нақты газдың изотермдерінде иілу нүктесі бар. Осы иілу нүктесіне сәйкес келетін қысымның, температураның, көлемнің мәндері кризистік мәндер, немесе кризистік параметрлер деп аталады. Үшінші теңдеу бойынша теориялық изотермнің минимумы, максимумдары бар. Көлем b-ға тең болғанда қысым шексіздікке ұмтылатынын байқауға болады. Сондықтан v көлем 6-дан кем b-дан кем болмауы мүмкін емес. Олай болса газ орналасқан ыдыстың көлемі барлық молекулалардың 4 еселенген көлемінен кіші болуы мүмкін емес. Ван дер вальс теңдеуі бойынша көмірқышқыл газы үшін әртүрлі температураға есептелген теориялық изотермдер жаңа көрсетіп кеткен бірінші суретте көрсетілген. Мұндағы тұтас сызық нақты газ, ал штрихталған сызық идеал газ. Ван дер вальс изотермдерінің түрі идеал газдікіндей гипербола бола алмайтыны осы графиктен айқын көрінеді. Температура өскен сайын суреттегі теориялық изотердің мөлдердің ерекше толқын тәріздес иіліс бөлімі кішірейіп, т-тең т-кризистік деп белгіленген изотермнің нүктесінде жойылады. Осы температура критикалық температура деп аталады. Яғни не экрандағы суретте көрсетілгендей, нақты газ үшін изотермнің, яғни тоғай диаграммасы изотермнің график көрсетілген. Бұл жерде суреттегідей 5-ші және 6-ші, 2-ші және 3-ші бөліктердегі күйлер метастабилдік күйлер деп аталады. Ал 2-ден 3-ші бөлік аса қызған сұйықты көрсетеді. Ал 5-ден 6 аса қаныққан суды көрсетеді. А және Б тұрақтылармен байланысты критикалық параметрлерді анықтауға болады. Яғни ол келесі өрнектермен анықталады. Осы екі теңдеуді, үш теңдеуді пайдаланып, одан әрі А және Б мәндерінің критикалық кризистік немесе параметрлерге тәуелді теңдеуді шығаруға болады. Нақты газдардың ішкі энергиясы У, газдың температурасы Т және В көлеміне байланысты өзгереді. Демек, у тем, у ап, тв, яғни
энергия деп отырғаныңыз температураның көлемі функциясы. Термодинамиканың дифференциалдық теңдеулерін қолданып, ішкі энергияның көлемге тәуелділігін анықтайды. Ішкі энергияның толық дифференциалы келесі түрде жазылады. Яғни ду тен ду дельта у по дельта көлем бойынша көлеген дт плюс ду по дв температура бойынша көлеген дв. Ван дер Вальстың теңдеулерімен анықталатын ақты газдың ішкі энергиясын есептейтін болсақ, ван дер Вальс теңдеуін дифференциалдап келесі қатынастарды аламыз. Яғни т көбейтілген дп dt v бойынша rt v минус болатын. Ал du по dv температура бойынша а бөлінген v квадратқа тең. Олай болса, ван дер Вальс газының ішкі энергиясы мына теңдеумен анықталады. cvt плюс а бөлінген v. Енді нақты газдың бір мольның ішкі энергиясын табатын болсақ, ол бағаға айтып кеткен теңдеумен бөлінеді. Келесі Джоуль-Томпсон тәжірибесі. Джоуль-Томпсон тәжірибесінде у плюс пв, яғни ішкі энергия мен қысым көлемінің көбейтіндісі шамасы сақталады, немесе өзгерісіп қалады. Ол күш функциясы болып табылады және энтальпия деп аталады. Нақты газдың адиабаталық ұлғаю нәтижесіндегі температурасының өзгеруі оның адиабаталық тәуелділігі деп аталады. Бұл құбылыс Джоуль-Томпсон эффектісі деп атайды. Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ, нақты газ деп қандай газ айтылады? Екінші сұрақ, ван дер Вальс теңдеуін жазыңыз. Үшінші сұрақ, қандай күйлер орынсыз күйлер деп аталады? Төрт, критикалық температура дегеніміз қандай температура? Бесінші сұрақ, нақты газдың ішкі энергиясы. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыз.